адам төзгісіз аптабыстық. Ауа температурасының жоғарлауынан Никарагуадан Непалға дейінгі елдерде егістікте жұмыс істейтін адамдар қаншалықты зиян шекет. Гардиан басылымы мақаланы Уильям Мартинес есімді жұмысшының бастан кешкен оқиғасынан бастайды. Бала кезде Никарагуадағы қант құрағы плантациясында еңбек еткен ол, аптабыстықтың адам ағзасына қаншалықты зиян екенін күні қашан түсінгенін айтады. 20 жыл бойы егістікте шақырайған күннің астында жұмыс істегеннің кесірінен бүйрек ауруы пайда болды, дейді Мартинес. Дәл осы дерттен оның әкесі де, көкесі де бірге еңбек еткен талай дос жараны қайтыс болыпты. Жұмбақ аурудан көбіне көп ер адамдар бақилық болады. Сол себепті де бұл қауымды «La Isla de Viudas», яғни «жесірлер аралы» деп атап кеткен екен. Талайдың түбіне жеткендер академиялық әдебиеттер мен бұқаралық ақпарат құралдарында шығу тегі белгісіз бүйрек ауруы деп көрсетіледі. Алайда қант құрағы егістіктерінде еңбек ететін жұмысшылардың пайымдауынша, бұл жылудың тым көп мөлшерінен пайда болатын күйзеліс. Жыл сайын аптабыстықтан не аяз салдарынан дүниежүзінде 5 миллиондай адам қаза табады. Әсіресе ми қайнатар ыстықтың кесірінен көз жұмғандар саны артып келеді. Жалпы адамдардың бақилық болу жағдайының 37% жыл мезгілінің жылы күндеріне келеді екен. Адам төзгісіз ыстық жерлер қатарына егістіктер ғана емес, сонымен қатар кондиционері жоқ фабрикалар да кіреді, дейді мамандар. Өйткені жұмысшылар фабрикаларда арнайы қорғаныш киімін киіп жүреді. Гардиан басылымының пайымдауынша 2019 жылы Катарда жүздеген адам осы жылу күйзелісінен қайтыс болған сыңайлы. Себебі оларға футболдан әлем чемпионаты қарсаңда инфрақұрылым нысандарын салу үшін шақырайған күннің астында жұмыс істеуге тура келді. Уильям Мартинес әлгі дертке душар болғаннан кейін өзі сияқты жұмысшылардың денсаулығын қорғауға білек сыбана кірісіпті. Ғалымдармен бірлесе отырып ауқымды зерттеу жасай келе қант зауыты басшылығын су балансын сақтау мен ғимарат ішін салқындату және жұмысшылардың демалуына жағдай жасау бағдарламасын енгізу қажет екенін түсіндіріп көндіріпті. Оңтүстік Африка Республикасында жаға ұстатарлық жағдай көбейді. Зорлық зомбылық пен тонаушылықтан қаза тапқан адам саны артып жатыр. Елдің бұрынғы басшысы Джейкоб Зуманың түрмеге қамалуынан кейін ғала сапран туралы Рейтер агенттігінің фоторепортажы арқылы таныс бола аласыз. Өткен аптада экс-президенттің жақтастары сот үкіміне наразылығын білдірмек болып көшеге шықты. Алайда елдегі кедейшілік пен апартеидтің біткеніне 27 жыл толғанына қарамастан теңсіздік мәселесі әлі күнге дейін шешімін таппағанынан алған жұртшылықта қарап отырмады. Оңтүстік Африка Республикасында белең алған жаппай тәртіпсіздік салдарынан 70-тен астам адам көз жұмды. Олардың басым көпшілігі дүкендерді тонау кезінде қаза болған. Себебі азық-түлік пен электр тауарларын, киім-кешек пен алкоголь өнімдерін қолтықтап кетуге асыққан адамдар бірін-бірі таптаудан тайынбаған. Бір көргеннен ғашық болу бос әңгіме. Бүгінде жұптасқан адамдардың үштен бірі берік қарым-қатынасты достастықтан бастаған. Бұл туралы Daily Mail жаңа зерттеулерге сілтеме жасай отырып хабарлайды. Егер мобильді қосымшалар арқылы теңіңізді таба алмасаңыз, досыңыздың бірін романтикалық кездесуге шақырып көріңіз, дейді Канададағы Британдық Колумбия университетінің ғалымдары. Мамандар әртүрлі демографиялық топтардың өкілі болып табылатын 2000 жұпқа қатысты деректерді саралап көреді. Содан олардың үштен екісінің қарым-қатынасы жай ғана достастық басталған анықталады. Демек, желік пе махаббаттың берік қарым-қатынас құруға ықпалы зор. Зерттеу кезінде профессор Стинсон мен оның әріптестері студенттермен қоса кемелдену жасына жеткен адамдарға қатысты деректерді де саралаған екен. Зерттеуге қатысқан адамдардың 68% достастықтың уақыт өте келе романтикалық қарым-қатынасқа ұласқанын айтады. Онда да жұп құруға еш негізделмеген бас аяғы 1-2 жылға созылған достастық болған екен, дейді зерттеу жұмыстарының авторы психология профессоры Дану Энтони Стинсон. Осылайша адамдардың махаббат пен достыққа деген көзқарасын өзгертіп, өмірлік серікті табудың осындай бір сенімді жолы бар екенін білсекен, дейді. Кофе жай ғана сусын емес. Веденскап басылымы осы бір сергіткіш сусынның пайдасы мен зияны туралы жаңа зерттеулерге шолу жасайды. Аурулардың алдын алу жөніндегі ДАТ кеңесі кофе мен оның адам денсаулығына әсері туралы зерттеулерге сараптама жүргізеді. Есеп қорытындысы кофе құмар қауымды қуантатын сыңайлы. Өйткені сергіткіш сусынды белгілі бір мөлшерге сай тұтынған адам көптеген аурудың алдын алады екен. Күніне 3-4 шынаяқ кофе ішсеңіз, мысалы, диабеттің 2-ші типінен төнер қауіп қатер азаяды. Паркинсон синдромының 25%-ке ауыл алыстайды. Тромбоз бен инсульт пайда болу қаупі де 10%-ке азаяды. Сондай-ақ, кофе Альцгеймер мен депрессия сияқты аурулары бар адамға оң әсерін тигізетіні анықталды, дейді профессор Кьол Хермансон. Әйтсе де кейбір адамдарға бұл сусын кері ықпал етуі мүмкін. Мысалы, беймаза неврозы бар адамдар, жүкті әйелдер және құрамында кальций аз тағамдарды тұтынатын адамдарға кофені мөлшерден тыс ішуге мүлде болмайды.